тарихқа көз салсақ, қазақ даласында талақ беру жағдайлары жиі ұшыраспаған. Ал замандастарымыз осы талақты неге жиі айтады? Қоғамдағы кейбір нәрселер, қазір бір жақсы сөз бар ғой, мода, сән, сәнге айналған дүниелер. Бұл өкінішке қарай діннің ішінде кейбір үкімдерді де қамтып жатыр. Дін жолына түскен кейбір жастарды діни білімінің, діни сауаттылығының деңгейінің төмендігіне байланысты, кейде оны жеңіл-желпі қарау үрдісі қалыптасқан. Оған біреулер үлгі болып жатса, ол тіптен жеңілге соғады. Сол себепті талақ деген дүние қазір біздегі кейбір жат, немесе жаңағы біздің дәстүрімізбен қабыспайтын ханафи мазхабының ұстанымдарына сәйкес келмейтін жастардың арасында сондай бір үрдістің белең алғанын байқалады. Ал шын мәнісінде талақ деген сөздің өзі ең ауыр сөз, ең соңғы мезетте айтылатын дүние. Әрине, дін жаңағы Құдайдың үкімдері екі жараспайтын екі жастың өмір бақи қиыншылықта ұрыс-керісте өмір сүруін қаламайды. Ондай бір өмір сүруге мүмкіндік болмаған жағдайда ең шеткісіз шешім ретінде бұны қабылдауға болады. Бірақ оны жаңағы өзінің жаңағы жеке жүрісінің, жеке көзқарастарының, жеке қалауының бір мүддесін айналдырып, мұнаған жоқ, ол ертең басқасын үйленемін, орнамаса тағы басқасын үйленемін деген сияқты мүдделерге негізделмеу керек. Сол себепті де талақ жаңағы Құдайдың алдында халал болған, рұқсат етілген дүниелердің ішіндегі ең жағымсызы деген үкім осыдан туындаған дүние. Ал біздің дәстүрлі тарихымызда, аталарымыздың тарихында бұл нәрсеге онша жаңағы жол беріле бермеген. Себебі ол жердегі тәрбиенің қаталдығы сол, үйленген адамдар мәңгілікке деп үйленеді. Ешкім оларға рұқсат бермейді. Ол жерде сүйекке таңба деген дүние бар. Біреуден қайтып келіпті деген сөз жаман. Біреудің баласы әйел тастапты деген сөз де өте үлкен сүйекке таңба болып саналған. Сол себепті бұл нәрселерге онша жол беріле бермеген. Тіпті екінші әйел алған күннің өзінде бірінші әйел талақ беру деген үрдіс жоқ. Ол сол жаңағы сол отбасын сақтап, асырап, әділеттілікті орнатып, үйістіріп қалған үлгілер біздің аталарымызда бар. Сол себепті бұған жаңағы бұл болады, мысалы кейбір жағдайларда болуы мүмкін. Екінші әйел алуға түрткі болатын тағы бір дүниелер бар. Мысалы, бірінші әйелдің бала тууға мүмкіндік болмайтын болса, әртүрлі ауыр сырқаулар жағдайы болатын болса, және сондай жағдайларда да бұған жол ашық. Дегенмен жаңа талақ беру деген нәрсеге өте сақ болу керек, мұқият болу керек, және оның ертеңгі жауапкершілігінен сақтану керек. Өйткені ол жаңағы талақ болған әйел немесе жаңағы жетім қалған бала, ол бәрібір жаңағы сенің ұрпағың, сенің жаңағы үрім бұтағың, сенің намысың, сондықтан оны біреудің қолына жәутеңдетіп қалдыру, ол жаңағы парасаттылыққа да, дінге де, адамгершілікке де жатпайтын дүние.